Оңтүстік Қазақстан облысына жұмыс сапармен барған мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Аделия шаруа қожалығының жылыжай жұмысымен танысты. Бұл бір шатырдың астында орналасқан еліміздегі ең үлкен заманауи кешен. Кешеннің жалпы аумағы 11 гектар. Оның құрылысына былтыр Қазагро қаржы арқылы 2 миллиард 200 миллион теңге бөлінген. Қазір мұнда бағбандар қияр жинап жатыр. Тәулігіне 15-20 тоннаға дейін өнім аламыз дейді. Ал жазда тіпті 40-50 тоннаға дейін жиналады. Осылайша жылына 8,5 мың тонна көкөніс өндіріледі. Оның басым бөлігі ел аймақтарына жеткізіледі. Астанаға, Алматыға, былай несін алсаңыз, 70% өнім осы Қазақстанда тарқайды, 30% өнім деді Россияға жібереміз. Омск, Новосибирск, Сибирь деген направление. Мемлекеттің көмегі бізге өте қатты тиді деп ойлаймын. Ең басынан біз инвест субсидия алдық 30%, кейін жыл сайын әр отырғызған немізге, оборотымызға біз тағы оборотын субсидия аламыз. Өте үлкен көмек деп жасыруға болмайды, оның бәрін айтамыз. Рахмет көп-көп. Оңтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылығы алдыңғы қатарда тұр. Бау-бақша, егін, мал шаруашылығы өз алдына, тіпті бұл өңірде өңдеуге көп мән беріледі. Нұрсұлтан Назарбаев атқарылып жатқан жұмыстардың есебін тыңдап, ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің бір тобымен кездесті. Кәсіпкерлердің айтуынша, мемлекеттік қолдау қомақты. Былтыр бұл салаға облыс бойынша 23 миллиард теңге субсидия бөлінген. Тамшылатып суару әдісі қолданылатын егістік аумағы 34 мың гектар. Мұндағы жылыжайдың жалпы көлемі былтыр 190 гектарға ұлғайып, 910 гектарға жеткен. Яғни республикалық көрсеткіштің 87% осы өңірге тиесілі. Оңтүстік Қазақстан ең үлкен өңір, 3 миллионға жуық халқы бар, үлкен болашақтан күтіп отырған нәрселеріміз бар. Сондықтан мінекей облыстың ішінде қарасаңыздар, облыс арқылы темір жол өтеді, автокөлік жол дыңғырлап жатып, жаңа келіп көрдіңдер ғой, қазір Түркістанға 1 сағатта бар. Мына жерде қоймамыз бар, күрішті қамтамасыз етеміз, мына жердегі де біраз жағдайлар жасалып жатыр. Көп көмек көрсетіп жатырмыз ауыл шаруашылығы жалпы Қазақстан бойынша. Қыруар ақша бөлініп жатыр. Соның ішінде сіздердің өңір бойынша ол ақшаның қайтуы өте жақсы.